Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев бірқатар мемлекеттің елшілерінен сенім грамоталарын қабылдады. Президент Француз Республикасы, Украина елшілері мен Біріккен ұлттар ұйымы Қазақстан Республикасындағы тұрақты үйлестірушісімен Солтүстік Македония елшісіне Қазақстандағы дипломатиялық жұмыстарының ресми басталуымен құттықтап, олардың ізгі миссияларына табыс тіледі. Салтанатты шара барысында президент екі жақты серіктестік одан әрі нығая түсетініне сенім білдірді.